Терең зерттеу құралын пайдалану. ChatGPT EDU нұсқасында терең зерттеу Deep Research атты арнайы құрал бар. Бұл берілген тақырып бойынша ақпаратты жан-жақты іздеуге және табылған дереккөздер негізінде аналитикалық есеп жасауға мүмкіндік береді. Егер сіз ғылыми мақалалар жазумен немесе келесідей тәжірибелерді зерттеумен айналысатын болсаңыз, бұл құрал сіз үшін әсіресе пайдалы. Сабақты зерттеу. Lesson Study. Бұл педагогтер тобы сабақтарды бірлесіп жоспарлайтын, өткізетін және талдайтын әдіс. Іс-әрекеттегі зерттеу. Action Research. Педагог немесе педагогтер тобы өз тәжірибесіндегі белгілі бір мәселені шешетін және оны еңсеру үшін эксперименттер жүргізетін зерттеу әдісі. Естеріңізге сала кетейік, терең зерттеу функциясы әкімшінің келісімі бойынша беріледі. Терең зерттеу құралының қалай жұмыс істейтінін қарастырайық. ChatGPT EDU чат терезесінде хабарлама енгізу жолағы жанындағы плюс батырмасын басыңыз. Терең зерттеу тармағын таңдап, сұрауыңызды енгізіңіз. ChatGPT EDU-ге өзіңізге не қажет екенін жазыңыз. Мысалы, әртүрлі елдердегі ең озық оқыту тәжірибелерін талдау. Немесе онлайн оқытудағы білім алушыларды ынталандыру әдістері туралы есеп дайындау. Сұрауыңызға қосымша контекст қосу үшін файлдарды немесе электрондық кестелерді тіркей аласыз. ChatGPT EDU сыртқы дереккөздер, мысалы интернет немесе ғылыми дерекқорлар бойынша іздеуді автоматты түрде жүргізеді. Қажетті ақпаратты жинайды және пайдаланылған дереккөздерге сілтемелер бере отырып, толық жауап дайындайды. Бұл процесс біраз уақыт алуы мүмкін. Интерфейсте ақпарат жинаудың ағымдағы кезеңін көрсететін прогресс индикаторы көрсетіледі. Нәтижесінде сіз сілтемелері бар тексерілген бірнеше дереккөздерден алынған ақпаратты жинақтайтын мәтінді аласыз. Бұл фактілерді тексеруді және тақырыпты тереңірек зерттеуді жеңілдетеді. Терең зерттеу құралын Lesson Study және Action Research аясында қолданыңыз. Терең зерттеу құралын пайдаланып, сіз педагогтер тобымен бірге әдебиеттерден ақпарат жинай аласыз. Ұқсас кейстер туралы мақалаларды, оқу үлгерімі статистикасын және басқа мектептердің озық тәжірибелерін таба аласыз. ChatGPT EDU сізге осы деректердің қысқаша мазмұнын дереккөздерге сілтеме жасай отырып ұсынады. Сол сияқты педагогикалық Action Research жүргізу үшін сіз қызығушылық тудыратын тақырып бойынша зерттеулерге қысқа мерзімде шолу жасай аласыз. Мысалы, жасанды интеллекттің білім алушының мотивациясына әсері. Әрине, алынған ақпаратты сыни тұрғыдан зерделеу қажет, бірақ бұл құралды пайдалану дайындық кезеңін айтарлықтай жылдамдатады. Мақала жазу барысында терең зерттеу құралын пайдаланыңыз. Әдістемелік мақала немесе зерттеу жарияланымын әзірлеу барысында ChatGPT EDU бастапқы жұмыс кезеңдерін айтарлықтай жеңілдете алады. Сіз оған әдебиеттерге шолу дайындауды, мақаланың жоспарын құруды, немесе тіпті жиналған деректер негізінде мақаланың алғашқы нұсқасын жасауды тапсыра аласыз. Сондай-ақ, ChatGPT EDU-ге бірнеше зерттеу файлдарын талдатып, негізгі тұжырымдарды шығарып алуды тапсыруға болады. Оларды кейін шолу тарауын жазу үшін пайдалана аласыз. Басқа біреудің мәтінін дереккөзге сілтеме жасамай тікелей көшіруге болмайтынын ескеріңіз. ChatGPT EDU көмегімен алынған материалдарды бастапқы нұсқа ретінде қарастыру қажет. Мақаланың соңғы нұсқасы сенімді және бірегей болу үшін материалдар міндетті тексеруді және өңдеуді талап етеді.